Саламатсыздар ма балалар? Қазақ тілі сабағынан қиял және аңыз тақырыбы бойынша сабағымызды бастаймыз. Біз балалар өткен сабақтарда ертегілердегі қиял ғажайып сәттерге куә болдық. Енді бүгін аңыздарда сол қиялдар қалай орын алатындығына тоқталатын боламыз. Бүгінгі сабағымыздың мақсатымен таныс болыңыздар. Бүгін біз тыңдалған мәтін негізінде берілген сұрақтарға жауап беретін боламыз. Және де эссе жазып, оның ішінен жалқы және жалпы есімдерді ажырататын боламыз. Балалар, табиғатта таңғажайып тосын небір сырлар бар. Осы ретте кітаптарының 70-ші бетінде берілген бірінші мәтінді бірге оқиық. Табиғаттың сыры ашылмаған жұмбағы аз емес. Динозаврлар мекендейді деген көлдердің түбінде жер асты қуыстармен байланысатын оқпалар бар болып шықты. Оқпаның бетін әдетте көл табанындағы тұнбалар басып жатады. Жер асты суы азайған кезде оқпаның аузы ашылып кетеді де көлдің суын тереңге тартады. Иіріммен бірге жердің астына ауа да кетеді. Осы кезде ащы үн шығады. Қиял ғажайып ертегілердегі бір көлдің суын бір өзі жұтып қоятын алып жайындар немесе айдаһарлар бейнесі осыдан келіп шыққан. Онда самұрық құста осындай қиял дүниесі ме? Жоқ, ол өмірде шын болған. Африканың оңтүстік шығысындағы Мадагаскар аралында биіктігі 4 қабат үймен теңесетін рух деп аталатын құстың мекендегені, оның ең соңғысын европалықтардың 1682 жылы атып алған туралы дерек бар. Бұл алып құстың кескіні қазіргі түйе құсқа келеді. Егіншілікпен айналыса бастаған жұрт орманды жалаңаштауға мәжбүр болды. Содан аралдың табиғаты өзгере бастайды да, алып құстардың тіршілігіне қолайсыз болып, олардың жер бетінен жойылып кетуіне алып келеді. Сөйтіп, самұрықтың аты тек аңызда ғана сақталып, бізге жетті. Бұл Мырзабек Дүйсеновтың шығармасынан алынған шағын мәтін. Балалар, осы самұрық құс негізінде біздің елде де аңызға негізделген ескерткіштер бар екен. Солардың бірі Астана төрінде орналасқан, Астананың көркіне айналған Бәйтерек монументі. Жалпы, бұл Бәйтерек осы самұрық құстың аңызына негізделген болып табылады. Жыл сайын Бәйтеректегі ұяға киелі самұрық құс күн бейнелі алтын жұмыртқа салады екен. Бірақ жыл сайын айдаһар жылан сол күнде жеп қояды. Аңыз бойынша ертөстік батыр жыланды өлтіріп, самұрық құстың алтын жұмыртқасын аман алып қалады. Киелі ағаш туралы аңыз бейбітшілік пен келісімде өмір сүруге ұмтылған жаңа Қазақстанның көрінісі. Яғни суретте көріп тұрғандарыңыздай, Бәйтерек бейнеленіп, оның ұшар басына самұрықтың жұмыртқасы, алтын жұмыртқасы бейнеленген екен. Сондай-ақ самұрық құс Қазақ елі монументінің де негізі болып табылады. Балалар, енді тыңдалымнан кейінгі төмендегідей тапсырмаларды орындайық. Елімізде осындай аңыздарға негізделген қандай ескерткіштер бар? Екінші, жойылып кеткен қандай аң құстарды білесіңдер? Үшінші, бүгінгі естіген аңызыңды ата-анаңа әңгімелеп бер. Балалар, біз білім есімізде ұзақ сақталу үшін міндетті түрде өзгемен бөлісуіміз керек. Немесе әпке, туыс бауырларыңа әңгімелеп берсең де болады. Балалар, біз бүгін зат есімнің жалқы және жалпы есімдерін қайталаймыз. Бұл сіздерге бастауыш сыныптан таныс сөздер. Жалқы есім деп кісі аттарын, жер су аттарын, жан-жануарларға берілген есімдерді жалқы есім дейміз. Ал жалқы есімнен басқа есімдердің барлығы жалпы есімге жатады. Ол кітаптарының 71-ші бетінде берілген ережеде де көрсетілген. Мәселен, самұрық, рух, Африка деген сөздер жалқы есімге жатады. Ал жалпы есімге құс, аң, өмір, өсімдік, адам деген сөздер жатады. Балалар, естеріңізде болсын, жалқы есімдер үнемі бас әріппен жазылады. Ал жалпы есімдер сөз ішінде келсе, кіші әріппен жазылады.
Олай болса, балалар, төмендегідей оқу тапсырмасын орындайық. Табиғаттың таңғажайып сыры тақырыбында эссе жазамыз. Сөз саны 80. Берілетін дескрипторларға мұқият болыңыздар. Кіріспе негізгі қорытынды бөлімдерді сақтаймыз, әрқайсысын абзацпен екшелейміз. Екінші, тақырып негізінде айтылатын сөздерге аңыздар мен қиссалардан мысал келтіріңіз. Табиғаттың қандай сырын аласыз? Мүмкін аң аласыз ба, құс аласыз ба, әлде бір жер атауын аласыз ба? Ол өзіңіздің еркіңізде. Бірақ соны бір дәлелмен міндетті түрде дәлелдеп кетіңіздер. Бұл да бір эссенің жанрлық ерекшелігіне жатады. Оның ішінде жалқы есімдердің астын сызыңыз. Сондай-ақ жалпы зат есімдерді де дұрыс қолданып жаза біліңіз. Және де сөз санын сақтаңыз. Тапсырма түсінікті деген ойдамын. Жақсы балалар, сау болыңыздар.